Қарағанды облысында ұрлық жасады деген күдікпен изоляторға қамалып 22 ай бойы тергелген Нигерия елінің азаматтары ақталып шықты. Түркиялық бизнесменнің 30 мың ақш долларын ұрлады деп айыпталған екі бірдей азаматты бүгін сот залынан босатты. Енді темірторда жазықсыз отырдық деген қос азамат полиция департаментінен 50 мың ақш долларын дауламақ. Сотта босаған азаматтар мен әріптесіміз Мейрамгүл Салқынбаева алғашқы болып тілдесуге барғанында олар көз жасына ерік беріпті. Көздеріне жасалған Нигерия елінің азаматтары қуанышты хабарға әлі сене алмай отыр. Эбода Клемент Ерусири мен Петер Тачикву Қарағандының тергеу изоляторында ұрлық бабы бойынша 22 ай бойы отырып, бүгін сот залынан босатылды. Кінәсіз деп танылған азаматтар денсаулықтың нашарлағанын айтпағанда, екі жылға жуық уақытымыздың бекер кеткені жанымызға батат дейді. Өте қатты қиналдық. Бұл елдің тілін, заңын, жүйесін білмейміз, түсінбейміз. Ешқашан ауырмайтын жүрегімізде жиі ауыратын болды. Апта сайын қан қысымы мазалай береді. Қазақстанға табыс табуға келген өзге нигериялықтар Түркия елінің азаматынан 30 мың ақш долларын ұрлады деп айыпталған еді. Алғашқы сот алқасы азаматтарды 5 жылға бас бостандықтарынан айырған екен. Дегенмен кері шағымның арқасында ағылшын тілінен аударылған сот материалдарында қате табылып, іс қайта қарала бастады. Они жалуются на состояние здоровья. Менің қорғауымдағы азаматтар 2018 жылдың қаңтар айында түрмеге қамалған. Басында іс алаяқтық бабы бойынша қаралып, кейін ұрлау бабына ауыстырылды. Өте көп күш жұмсадық. Нигерия елінің азаматтарын жүйкесі де денсаулықтары да сыр берді. Сот үкімі әлі күшіне енген жоқ. Дегенмен Нигерия елінің азаматтарында заңсыз отырғандар үшін оңалтуға құқықтары бар. Приговором Казбийского районного суда. Нигерия елінің азаматтары ақталды. Тағылған ұрлау бабы бойынша кінәсі дәлелденген жоқ. Енді Нигерия елінің азаматтары құқықтары тапталған үшін полиция департаментінен моральдық шығын талап етеміз деп отыр. Негізсіз отырған 22 аймен құртылған денсаулықтар үшін екі азамат шамамен 50 мың ақш долларын дауламақ. Ал әзірге олардың елдеріне қайту мәселесі қарастырылып жатыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.